1-ші мамыр көшесіндегі ұяласында тұрған көлікке ұрлық жасамақшы болған азамат бейне камераға түсіп алған. Уақыт түнгі сағат 2:40 шамасы. Какой свой машин открыл? Да, в наглую, так, в наглую. Ну почему он отыгрался так жестко? Осы күдікті көліктің терезесіне сындыру арқылы салауынға кіреді. Сөйтіп газелді жүргізбек болған, осы кезде көліктен өрт шыққан. Оқиға орнына жедел жеткен өрт сөндірушілер қызыл жалынды сөндіруге кірісті. Дегенмен автокөліктің кабинасы толығымен жанып кетті. Ақпан күні 13:13 101 телефонына Шымкент қаласы 1-ші мамыр көшесінде көп қабатты үйлердің ауласында газель автокөлігі жанып жатқан хабар түскен. Хабар алысымен мамандандырылған жасақтан 2 бірлік өрт сөндіру көлігі өрт орнына шығып, өрт толығымен 13:45 өшірілген. Газельдің өрт орнына барған кезде мотор бөлігінен өрт шыққаны анықталған, қазіргі таңда өрттің неден шыққаны бойынша анықталу жұмыстары жүргізілуде. Мангелді көшесінің бойында автокөлік тоналды. Көлік иесі ойынханадан шығып, темір тұлпарына отырған кезде ақтарылған көлік салонын байқайды. Дереу полицияға хабар берген. Вышли с игротеки, только подошли, с пульта дверь открыли, хотел завести, смотрю, что-то провода торчат. Тағы осыған ұқсас оқиға 1-ші мамыр көшесінде Абай ауданында тіркелді. Мұнда Volkswagen Golf автокөлігінің иесі үйінен шыққан кезде көлігінің айнасы сынғанына көз түседі. Айтуынша көліктен тек магнитофон ұрланған. Вышел только что из дома, обнаружил, что машина вскрыта. Больше я не знаю, что произошло. А что взяли? Ну, по предварительным взглядам, мафон, по-моему, только и все. Магнитофон сынсын. Қазір екі оқиға бойынша да қылмыстық іс қозғалып тергеу жұмыстары жүргізілуде. Жедел уәкіл қызметкерлері күдіктілерді іздеуге кірісті.